Жайық өзені қарқынды көтеріліп жатыр. Жайыққа Ресейден келетін судың көлемі артқан. Соның салдарынан Жайық бір тәулікте 13 сантиметрге көтерілген. Бұл өз кезегінде Жайық өзені бойындағы елді мекендер мен саяжайларға қауіп төндіріп тұр. Жалпы мамандар су тасқынының қауіпті кезеңі 18-19 сәуірге келеді деп болжап отыр. Қазіргі уақытта үлкен судың басы Ресей Федерация Орынбор облысы Подстепки ауылында, Қазақстан Республикасы шекарасында бір 30 шақырым жерде орналасқан ауыл. Шамамен біздің Батыс Қазақстан облысында орналасқан ең бірінші гидробекет ол Январц ауылында орналасқан. Сол ауылға дейін шамамен су 17-18 сәуірде күтілуде. Пик су тасқыны шыны 19 сәуірде күтіледі Январц ауылында. Жайық өзені бойында 84 елді мекен орналасқан. Жайық тасса, қаланың бір бөлігі суға кету қаупі бар. Сондықтан да бүгін қала әкімі Мержан Сатқанов халыққа үндеу жариялады. Әкім үндеуінде қаладағы Коминтерн, Курени, Самал, Елизаров көшесіндегі облыстық аурухана жанындағы үйлердің тұрғындарына шұғыл көшу туралы хабарланған. Жалпы қалада қазір бірнеше эвакуациялық пункт жұмыс істеп тұр. Тұрғындар сол жерлерге барып орналаса алады. Қазіргі таңда 14 орын бар. Ол жерде 1600-дей қазіргі таңда адамдар отыр. Жалпы біз 2000 жарым резервіміз бар, соны ұстап отырмыз. Батыс Қазақстан облысында су тасқыны басталғалы 13 мыңдай адам қауіпсіз жерге көшірілген. Қазіргі уақытта 2000-ға жуық адам эвакуациялық пункттерде тұрып жатыр. Өкінішке орай саяжайда тұратын 20 отбасы көшуден бас тартқан. Төтеншеліктер бұл өте қауіпті деп отыр. Тұрғындар судан келер қауіпті әлі де сезінбей отыр дейді мамандар. Курени аудандары, Коминтерн аудандары, дачалар, саяжайлар барлығына су келу қаупі басты сол жерлер. Мен өзім түнімен бүкіл қауіпті деңгейлерді аралап шықтым. Жұмыстарды көрдім. Күндіз-түні жұмыс жасалып жатыр. Нұрлы жол, 1-2, 3 саяжай, республикалық жедел-құтқару жасаған жігіттері түнімен кезекшілікте. Қайық кемелері барлығы жабдықталған. Адамдар бар, жұмыс жасалып жатыр. Қазір аймақта су тасқынының екінші кезеңіне дайындық қызу жүріп жатыр. Жергілікті жігіттердің қатарына Алматы, Қызылорда, Шымкент, Ақтөбе, Қостанай, Түркістан облыстарынан келген әскерилер мен еріктілер қосылды. Жұмыла көтерген жүк жеңілдеген. Қазір Орал қаласын тасқын судан қорғау жұмысына республиканың 7 облысынан әскерилер мен 254 техника көмекке келген. Біздің Қазақстан Республикасының ұлттық ұланның Қызылорда қаласынан 55-47 әскери бөлімнің әскери жедел оперативтік резервтің 200 адамы, офицерлер мен келісімшарттар және сарбаздар осы Орал қаласындағы бауырларымызға қызмет атқаруға көмектесуге, су тасқынын алдын ала тойтарыс беруге келдік. Құдай қаласа біздің сарбаздарымыз тайсалмай, шаршамай қызмет жасауға дайын. Елдегі тасқын қаупіне байланысты бүгіннен бастап қаладағы мектептер мен колледждер онлайн оқуға көшті. Ал төтеншеліктер болса, саяжайлардағы халықты қауіпсіз жерге шығару жұмыстарын әлі де жалғастырып жатыр. Жанат Көшкінбай, Батыр Жамилов, Жайық пресс ақпарат агенттігі.